Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы онлайн оқыту технологиялар мен олардың маңыздылығы. Онлайн оқыту бұл интернет желісі арқылы қашықтан білім алу және оқу материалдарына қол жеткізу мүмкіндігі. Синхронды оқыту нақты уақыт режимінде мұғалім мен оқушының тікелей байланысы арқылы жүзеге асырылады. Асинхронды оқытуда әрбір студент оқу материалдарын өзіне ең қолайлы және ыңғайлы уақытта меңгере алады. LMS жүйелері бұл бүкіл оқу процесін тиімді басқаруға, ұйымдастыруға және бақылауға арналған негізгі құралдар. Заманауи интерактивті тақталар сабақты әлдеқайда қызықты, көрнекі және түсінікті етуге үлкен көмек береді. Бірлескен жұмыс құралдары студенттерге топтық жобаларда қашықтыққа қарамастан тиімді орындауға мүмкіндік береді. Геймификация элементтері оқушылардың білімге деген ынтасын арттырып, оқу процесін қызықты ойынға айналдырады. Онлайн форматта оқушылардан жедел әрі сапалы кері байланыс алу білім сапасын жақсарту үшін өте маңызды. Осымен біздің қысқаша шолу сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет, келесі кездескенше сау болыңыздар.